Аптаның басы алаяқтарға аузындағысын жырып беріп, сан соғып қалған аңқау елдің айғай шуымен басталды. Әлеуметтік желі арқылы түрлі жарнама жасап, жұрттың қалтасын қаққан гарант 24 ломбардының жыры желінің бетін азан қазан қылды. Армысыздар, Жетісуда жел кейзет. Соңғы уақытта желінің беті тиініңді теңге, теңгеңді алтын көмбе қылам деген қаржылық ұйымдармен аз ақшаға қымбаттық көлік ал деп лотерея ойнатқан әртістерге толып кетіп еді. Тегін ірімшіктің қақпанда жататынын аңқауел қайдан білсін. Екеуім төртеу, төртеуім жетеу болса несі жаман деп, беті жылтыраған жарнаманың соңынан жүгіріп, бар жиғанын бір алаяқтың қолына ұстатып, соңында бармағын тістеп қалғандар қаншама. Өткен аптада желіні шулатқан гарант 24 ломбард деген қаржы ұйымы болды. Әділет органдарына 2018 жылы 26 маусымда тіркеліп, жұмысын бастаған компания тұтынушыларына 20-дан 40%-ға дейін сыйақы төлейміз деп, осы күнге дейін сендіріп келген еді. Здравствуйте, меня зовут Мурзабеков Аслан Пазылжанович. Я являюсь учредителем компании «Гарант 24 Ломбард». Наша компания зарабатывает в 7 направлениях. Одна из этих направлений – это выкуп движимого и недвижимого имущества. То есть, соответственно, мы выкупаем до 20% дороже, чем вы продаете. В рассрочку от 3 месяцев и выше. Мы выигрываем время, а вы выигрываете деньги. Зарабатываете больше, соответственно. Если у вас есть вопросы, вы можете подойти в офис, которые имеются в 11 городах Казахстана. Или же обращаться по этому номеру. Будьте уверены, все по договору. Делайте выгодные продажи. Зарабатывайте вместе с нами. Бұл елді зарлатқан гарант 24 ломбардының башысы Мырзабеков Аслан Мырза. Қой терісін жамылған қасқырлардың жұмысқы саясаты осылай басталса керек. Алдымен әбжыландай арбайды, бермесіңе қоймайды. Сосын аузыңды аққа тигізіп алдайды. Сөйтіп өз дегеніне жетеді. Соңында қолыңа соқыр тиын ұстатпай сағымға айналып кетеді. Бұл қаржы пирамидаларының бұрыннан бар бұлжымас қағидасы. Бүгін жер-жерде шулаған халықтың жан айқайы да осының дәлелі. Мүйіз сұраймын деп құлақтан айырылыптының кебін кигендер енді сияқсы құрсын салған ақшамызды қайтарсын деп желіде шулап жатыр. Реально хаос идет, хаос. Гарант 24 хаос идет. Все пишут расторжение договоров. Ни одного менеджера нету здесь. Одни вкладчики. Люди последние копейки взяли кредит, вложили деньги, остались без ничего. Мен үйімді 12 миллион теңгеге сатып алып, ломбард, ломбард, 12 миллионның 2 айын берді, сол 2 айын берді, 2 айын өзіне қайтып салдым 5 миллион теңгесін. Ол 5 миллион теңге бір тиын деген жоқ. Өзім автокөлігімді өткізіп отырмын. 4 миллион 200 мыңға өткізіп отырмын ғой. Осының 14 күн өткізгенбіз февраль айында. Біз марттың 14 күні жартысын алуымыз керек еді. Бағашар Тұрсынбайұлы ақшасын, үйін салған, барын берген, бәрінен айырылған, ұлардай шулап жылап қалған, қанша ұрынса да аузы күймейтін, айтса тыңдамайтын, тыңдағанмен жағдай жоқ қайран ел. Жанарбек Мағзамұлы, әншейінде ақша жоқ деп шулап жүретін қазақтардың осындай оңы ақша табасың деген жерге қаржына қайдан тауып сала қояды. Қанат Айтбаев, экономикалық негізде шындыққа жанаспайтын іс-әрекетке халық неге үйір? Бастарында бұл неткен батпан құйрық деген ой неге туындамайды? Пәлен жерде алтын бар. Іздеп барсаң, мыста жоқ дейтін қазекемнің сөзі осындайда ойға орала кетеді. Тұрмыстың тұсауы тобығына батып, қымбатшылықтың қамыты мойныңға жаған ел мұндайды естігенде екі жеп биге шығып көп жұрттығының бірін жамағысы келетті. Оның үстіне сахна мен телеарналардан түспейтін сүйікті әртістері жарнамасын жасап, келе қалды ала қал деп, аузынан суы құрып сендіре сөйлеген соң, арманы асқақ, мақсаты айқын болған осы компания мені көкке жеткізеді деп, көптеп ағылған сыңайлы. Всем привет, друзья! Меня зовут Арман Конгар, я являюсь солистом группы Mysterions. У меня есть для вас хорошая новость. Если вы хотите продать авто или недвижимость дороже рыночной цены, то я бы вам посоветовал Гарант 24 Ломбард. Они выкупают ваше авто в рассрочку на 3 месяца и выигрывают за счет времени. А вы выигрываете в цене. Всем привет, я Айхын Төлепберген. У меня есть для вас отличная новость.
Гарант 24 Ломбард выкупит ваш автомобиль в рассрочку 3 месяца выше рыночной стоимости. А также в продаже имеются квартиры и машины по самым низким выгодным ценам. Вся информация в комментариях. Айхан Төлепберген, Гарант 24 Ломбард. Қазақтың баласы халық жоқшылықтан қажыған, ақша жетіспеушіліктен құтылғысы келеді. Сондықтан тез алданады. Қазір қызылды жасылды өмір халықты соған итермелейді. Олар Инстаграмда шалқып жүрген әншілердің өміріндей өмірден сап, солар не айтса сенеді. Абзал Қабдыраш, меніңше көпшілік ақшаға мұқтаж болғандықтан ғана емес, сенгіштігінен отбасты. Бұл ламбардты елімізге танымал әншілер, блогерлер, вайнерлер, әртістер жарнамалады. Халық қашанда алдыңғы қатарда жүрген ел азаматтарына оңай сенеді. Ойлаңызшы, бір ғана әншінің сөзіне сеніп, қанша адам сол ламбардқа барды. Бір ғана вайнерге сеніп, пәленше рекламировать етіп жатыр, бүкіл жұлдыздар солай істепті деп, қаншама адам алаңсыз жүріп, алданып қалды. Ендіше заңсыз бизнеспен айналысқан директорлар ғана емес, заңсыз бизнесті жарнамалаған адамдар да жауапқа тартылуы керек деп ойлаймын. Жастар сүйіп тыңдайтын әншілердің жарты минуттық жарнама үшін жұртталдаған ламбардтан қанша алғанында шаруамыз жоқ. Тек аққарасына көз жеткізіп алмай, көпті күттеген істеріне ішіміз удай ашыды. Заңға сүйенсек, жарнамашыл жұлдыздарға әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 150-ші қаржылық пирамиданың қызметін жарнамалау бабы бойынша 150-170 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынуы тиіс. Ақшаның буын халықтың шуы басты ма, жоқ зар қақсататын заңның бабынан састы ма, әйтеуір әртіс біткен желіге шығып, халықтан кешірім сұрап, өздерінің де алданып қалғанын айтып, ақталып бақты. Баршаңыздан кешірім сұраймыз осында жарнамаға қатысқанымыз үшін. Бізде сіздер сияқты алдандық, бізді де алдап соқты. Бізде жарнамаға шақырды, танысымыз арқылы шығып, танысымыз өтінген, бардық жарнамаға түспес бұрын әріптестеріміз бар, кабинеттерінде отырып сұрастырдық, бұл қалай жұмыс жасайды. Олар тақтайшаға барлығын жазып көрсеткен, системасын көрсетті, қалай жұмыс жасайтын, құжаттарын көрсетті. Құжаттың барлығын көрдік. Өзімізде қызығушылық арттырып, жарнамасына түсіп, бізде қазіргі таңда жәбірленуші атанып отырмыз. Сенбесеңіздер, міне бізде өздеріңіз сияқты вкладчик болдық. Міне Гарант 24-тің адамдары біледі договордың түрін. Шынын керек, біздің жинап жүрген ақшамызды салып қойған болатынбыз. Біздің үйдің отбасынан 13 миллион ақша кетті. 13 миллион ақша кетті. Бізде жақсы жағына шыққыңыз келген ақшаны салып, үстінен жақсы ақша көргіңіз келді. Сондықтан да барлықтарыңыздан тағы да басымыз иіп кешірім сұраймыз. Кешіріңіздер. Бұндай жамандыққа ешкімді итерелегіміз келмейді. Егер біліп тұрғанда біз жасамас едік. Марғұлан ақан, 2019 жыл Қосановқа алдандық деген жұрт, 2020 жыл Ламбард 24-ке алдандық деген жұлдыздар. Бүкіл қазақ даласы «Мен алдандым» ток-шоуына қатысып жатыр. Еркеғали Жанғазы, жарнама жасаған тұлғалар тәуекел бар екенін біле тұра осындай қадамға барған. Ал алаяқтар солардың танымалдылығын өздерінің пайдасына қолданған. Баспен істегенде мойынмен көтеру керек. Абылай Есімбай, соңғы кездер әншілер жаппай ұтыс ойындарын өткізіп жатыр. Небәрі 5-10 мың теңгеге билет алсаңыз, қымбат көлік, пәтер ұтып алуыңыз мүмкін екен. Бір қызығы, ұйымдастырушылар бір көлік емес, 10 көлік, 20 көлік деген. Ал сәл зерттеп қарасақ, билет сатып 10 көліктің 100 бағалы сыйлықтың ақшасын шығару мүмкін емес. Бұл жерде де алаяқтықтың исі мүңкіп тұр. Әншілер, өзім кепілдік беремін дейді, бірақ Гарант 24 ломбардына қатысты оқиғаны еске алсақ, әншілер кепілдік бере алмайды, алданып қалдым деп уәж айтады. Еңкейген қарттан есейген ұл қызыңды да, жарнамалаймын деп барып жолдан адасқан жұлдызыңды да, қап дегізіп қатты жерге отырғызып кеткен қаржы пирамидасының бұл ісін жалпақ тілмен айтсақ, өте сауатты жасалған қылмыс. Ал жоғарыда Қазақстанның 11 қаласынан кеңсесін ашып, теңгені аспаннан жаңбырша жаудырам деп елдің сеніміне кірген ламбард басшысы Аслан Пазылжанұлы болса, ақшаны қалтасына басып шетелге тайып тұрғанға ұқсайды. Рас болса, аңқау елден асап жеген, көнгіш елден көсеп жеген компания басшылары бас аяғы 40 мың салымшыдан 5 миллиардтан астам теңгені көтеріп кетіпті. Болары болып бояуы сіңген бұл істі енді құзырлы орган өкілдерінің қолына табыстап, әліптің артын бағудан басқа амал бар ма?
жарнамашыл жылдыздарды кінәлетіп, Қоңырбаевтың қоң етін кесем десеңде, маңдайы тасқа тиген Төлеповтермен Төлепберген де бұл соманы төлеп бере алмайды. Оны төлеудің бірақ жолы барын миы көп Мырзабеков мырзаның өз айтты. Добрый день. В связи с обстоятельствами, которые происходят на данный момент в Казахстане, мне пришлось покинуть страну. Покинуть страну, так как очень много было слухов о том, что закрывается. То есть у меня есть свои люди, конечно же, и в органах, и повыше сидящих. На данный момент, почему я покинул? Потому что если меня закроют, я не смогу вам вернуть. Закроют не так страшно. Мне страшнее не выдавать вам деньги. Мои сотрудники – это наемные работники. Наемные, они работают, они также хотели заработать, как и вы, на хлеб. То есть они там ни при чем. От того, что сейчас их заберут, посадят в изолятор или еще что-либо, вы затрудните. Потому что если на данный момент я вернусь, меня закроют, потому что очень много заявлений. А если заявлений будет меньше или их вообще не будет, я смогу вернуться, вернуть всем гражданам деньги. Бауыржан Игілік, тура осындай қаржы пирамидалары қараша халықты талай зарлатты. Ең қызығы, осы іспетті қаржы ұйымдары ақша айналымының шырқауына жеткенде жабылып, заң араласа бастайды. Оғанға дейін біздің гуманный мемлекет қайда қарап отырады? Зардап шеккендерге қаржысы көп жағдайда қайтарылмайды та. Соған қарап отырып, бұл жан-жақты ойластырылған және ұйымдастырылуына барлық тарап араласқан афера екеніне көз жеткізуге болады. Абай тағы берген, сенгіштігіміз түбімізге жететінін мойындағымыз келмейді. Әйтпесе осы кезге дейін пирамидалық ұйымға алданған адамдар аз емес. Бұл да бір қаржылық сауаттылығымыздың жоғары еместігіне әкеліп тұр. Қашып жүрсе де, халыққа жаны ашып жүргендей кейіп танытып, арзыңды алсаң ақшаңды қайтарам деп тұрған Ламбард басшысына қазір халықаралық іздеу жарияланды. Ал Қазақстанның әр түкпіріндегі филиал басшылары тұтқындалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. 300 мыңнан 20 миллионға дейін бірі көлігін, бірі үйін сатып, тіпті банктерден несие алып, гарантқа салымша танып, салы суға кеткен халықтың арызы күн сайын көбейіп жатыр. Арыз берген жәбірленушілердің саны қазір 2800-ден астам болып тіркелді. Ал алынған құжаттар бойынша, келісім шарттар, инвестициялық келісім шарттар бойынша біз санап қойдық. 42 мыңнан астам арыз берушілер болады деп ойым бар. Өйткені сол 42 мың келісім шарттар тіркелді және тінту барысында алынған. Қазір тергеу жүргізіліп жатыр. Тергеу барысында барша қандай мүліктері бар, осы сол ұрланған ақшаны біз іздеп жатырмыз, тағы да қосымша ақпарат береміз. Соған барша күшімізді салып жатырмыз. Күмбулатов Қуат, қаржылық пирамидалар еліміздің түкпір-түкпірінде көбейіп кетті, және оларға салымшылардың да саны көп. Жаңалықтардан Ламбард 24 туралы ақпарат қызу талқыланып жатыр. Ондайға сеніп қаражаттарын тапсыру халықтың көңіл күйі, қаржылық экономикалық жағдай төмен деңгейде екенін көрсетеді. Естеріңізде болса, 90-шы жылдары да әртүрлі алаяқтар пирамидалар ұйымдастырып, көптеген халықты алдаған еді. Бұндай пирамидалардың көбеюі кризистің есі шыққандығының айқын бейнесі деп білемін өз бетім. Я, құлығына құрық бойламайтын мұндай ұйымдар бұрыннан бар. Мәселен, 19-шы ғасырда Чарльз Понси деген итальяндық алаяқ бағалы қағаздармен айналысатын компания ашады. Ол жарнама арқылы 3 айда алған соманы 150% сияқымен қайтарам деп жар салып жұртты сендіреді. Тіпті кейбір салымшыларға сол пайызбен соманы қайтарып берген деген. Қалай дейсіздер ғой? Қарапайым ғана әдіспен алғашқы салымшыларға кейінгі салымшылардың ақшасын ұстатып отырған. Бұл жүйе арқылы тұтынушының біреуі табысқа кенелсе, 8-інің салған қаржысы құрдымға кететін көрінеді. Понсидің бұл жүйесі қаржы ұйымдарының қазір басты құралы. 90-шы жылдарда МММ деген атпен құрылып, әлемде хитке айналған атақты Мавродидің қаржы пирамидасы да осында жүйенің арқасында 15 миллионға жуық адамның ақшасын үптеп кеттіппеді. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап деген Абайдың талап еңбегі де, қанағат рахымы да қай заманда да өзектілігін жоғалтпайды екен.
Ассаламу алейкум, құрметті достар. Міне, ақша, бұның барлығы шын. iPhone. Автокөлік барлығы менікі. Мұрадың менің барлығына қалай жеттім. Оп-оңай. Еліміздегі танымал адамдардың ойнатқан лотерея конкурстарының арқасында жеттім. Оп-оңай. Тіркелдім, ақшамды салдым, ойнадым, ұтылдым, қайтан ойнадым, ұтылдым, қайтан ұтылдым, ұтылдым, бәрі ұтылдым. Аянда ақша іште қалмады үшін, семьяда қырғын айқайшы үйдің берекесі кет, балашаға ағаш күнде сұрайды, не істеймін. Амал жоқ, жұмыс істедім, өз еңбегіммен маңдаймен ақша таптым, жинадым, телефонға жетті, үйге машинаға жетті, сонымен ең соңында түсіндім, ондай болмайды екен, берекесін қашырады екен. Амал жоқ, өз маңдаймен осындай күнге жеттім. Енді ойнамаған достарға айтам, менің конкурсым басталды. Маған тіркел, 10 досыңды белге, 3-еуін шығартаса, қайтан 2-еуін кіргіз, қайтан 4-еуін кіргізді, 6-еуін шығартаса, сөйтіп жүріп олар шаршасында конкурсын дұрыс емес екенін түсінсін. Адал еңбекпен маңдай термен ақша тапсын. Қазақта керемет мақал бар, бір қозы туылса, бір жусан артық шығады дейді. Қозының қамын ойлаған Құдай сені тастап қояды деп ойлайсың ба? Бай әке, кедей әке атты туындысымен әлемге танылған американдық жазушы, бизнесмен Роберт Киосаки өмір ақша мен уақыттың ойынан тұрады дегенді айтыпты. Ендіше бұл ойында ойланбай жасалған әр қадам үшін от басатын өзге емес, өзіміз екенімізді естен шығармайық. Жан қиналып, адал еңбекпен келген рызықтың рахатын көруге жазсын. Желіде жүздескенше ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағай. I'm not going to do that.